Жастар ел болашағы, сондықтан бәсекеге қабілетті дені сау ұрпақ қалыптастыру мәселесі қашанда өзекті. Бірлік өкілдіктері клубының ұйымдастыруымен өткен «Біз есірткіге қарсымыз» деген ұранмен өткен акцияда соның дәлелі болса керек. 26 маусым есірткі мен нашақорлықтың заңсыз айналымына қарсы халықаралық күн деп белгіленген. Есірткі туралы ой қозғағанда есімді екеу түсінді, төртеу қылатын мәліметтер жоқ емес. Ара-тұра апиын іздеп әбігер болатындар. Есірткі таусылса, ес ауысып кететін нашақорлар күн сайын көбейіп жатқаны өкінішті. Бұл есірткі елде таңдамайды, адамда талғамайды. Мәселен, өткен жылы аймақ бойынша 4 факті тіркелсе, биылғы жарты жылдықта 21 факті орын алып отыр. Оның 18-і есірткі сату болса, қалған 3-і ірі көлемдегі есірткі заттарын өсіру және сақтау. Осы бір айдың ішінде біршама нашақорлыққа қарсы күрес жұмыстарын ұйымдастырдық, акциялар өткіздік. Оның ішінде жаңа веложарыстар бар, сурет салу, жасөспірім балалардың арасындағы тағы да басқа спорттық ұйымдар ұйымдастырдық. Сол үшін бүкіліне рахмет айтамын осы шараға белсенді қатысқандар үшін. Айта кетейік, бұған дейін еріктілер есірткіні насихаттайтын жазуларды өшіріп, таза және қауіпсіз ортаны құруға үлес қосты. Еріктілер есірткісіз де өміріңді ғажап етуіңе болатын жасөспірімдерге кеңінен насихаттауға тиіспіз дейді. Қазір енді қалада да толып кетті ғой, әртүрлі жерлерде жаңағындай адамның көзіне көрініп тұратын, яғни жастарды соған шақыратын әртүрлі афишалар бар. Соның барлығын өшіріп, кішкене болса да біз өз үлесімізді қосып жатырмыз. Негізі барлық қала тұрғындарын, қала жастарын осындай игі істерге шақырамын, бірге жұмыс жасайық. Ұйымдастырушылар әсіресе жастар арасындағы асқынған дерттің алдын алу үшін жастарға жаңашыл бағыттағы түсіндірме жұмыстарын алдағы уақытта да жүргізіп тұратынын айтты. Іс-шара соңында есірткіге қарсы күресті бірлесіп жүргізген үшін еріктілерге алғыс хаттар табысталды. Гүлім Маратқызы, Думан Оразов, Ұлытау телеарнасы.